Балалар, зәмзәулә әжелеріңнің әдемі қиял ғажайып ертегілерін тыңдаңдар. Кәні балалар, енді алтын балық деген ертегі тыңдаңдар. Баяғы заманда Бағдат деген шаһарында жоқшылықпен күн өткен бір кемпір мен шал тұрады екен. Олардың ортасында 8 жасар жалғыз ұл баласы болыпты. Кемпір үй шаруасымен айналысады, шал ау тартып, азын аулақ іліккен балықты талшық қып күнелтеді екен. Бір күні баласы: «Әке, мен де ау салуды үйренейін, бүгін мен жібер», деп өтінеді. Шал мен кемпір жалғыз баланы әлдеқалай суға түсіп кетеме деген қауіппен рұқсат етпесе де, бала жылап еңіреп қоймаған соң: «Барсаң бар», дейді. Бала қуанып кетеді. Ертеңіне құрған ауына барып қараса, бір алтын балық оралып тұрады. Бала қуанғаннан не істерін білмейді. Үйге жеткенше жүгіреді. Баласының алтын балға келгенін көргенде, қуанғаннан кемпір мен шал тұра жүгірісіп, біріне бір соғылысып, құлап та қалады. Шал балықталып, шаһардың патшасына жүгіреді. Патша сарайының күзетшілері оны сарайға кіргізбей әуре жасайды. Ақырында патшаға тарту етіп алтын балық әкелді дегенді естіп, кіруге патша өзі рұқсат етеді. Балықты көрген патша шалға: «Сен өміріңде алтын балық ұстап көрген жоқ едің. Мынаны кім ұстады?» деп сұрады. Шал: «Кішкентай ұлым ұстады», деп жауап береді. «Онда сол баланы жібер маған», деп шалды үйіне қайтарады. Бала келгесін патша оған көп алтын береді. Бала үйіне қуанып қайтады. Оны естіген патша санаттары күншілдік етеді. Олар патшаны былай деп азғырады: «Бұл алтын балық жалғыз болмау керек. Оның жұбайын таптыртып алыңыз балаға». Патша санаттарының айтқан ұсынысын қабыл алады. Баланы шақырып алып: «Бұл балықтың жұбайын тауып әкел», деп бұйырады. Сау басына сақина тілеп алған бала үйіне жылап келеді. Патшаның бұйрығын айтады. Әке шешесі де қатты налиды. Содан бала тағы да ау құрады. Ауына барса, тағы бір алтын балық ілігіп жатыр екен. Балықты алып, тағы да патшаға апарып тартады. Патша қатты риза болғандықтан көп алтын қазына сыйлап, және кемпір шалға жақсы сарай салдырып береді. Бұрын өлместің күнін кешкен шалдың үйі қазір кең бөлмелері бар, дүние мүлкі мол, жақсы сәулетті үйлердің қатарына кіреді. Мұны көрген патша санаттары бұрынғыдан да өшіге түседі. Олар енді баланы алысқа, барса келместің жолына жіберудің айласын қарастырады. Олар патшаға келіп былай дейді: «Мәртебелі тақсыр, бұл бір тамаша іс болды. Тек бір жаман жері, алтын балық жай суда өмір сүре алмайды. Оның дүниеде өзіне лайықты алтын суы да болуға тиісті. Енді соны алдырыңыз», дейді. Патша оған да елігеді. Баланы шақыртып алып, алтын су тауып әкелуге жұмсайды. «Орындамасаң, дарғасып өлтіремін», дейді патша. Бала үйіне қатты қамығып келеді. Әкесі: «Тағы не әмір етті патша?» деп сұрайды. Бала: «Алтын су тауып алып кел дедім», деп жылайды. Кемпір шал мұны естігенде естерінен айырылады. Бір күні бала әке шешесімен бақыл айтысып, алтын су іздеп сапарға шығады. Ол неше орман өзендерден өтіп, биік асулардан асып, елсіз сусыз шөл далалармен бет алды құла дүзбен жүре береді.
бір жерге келгенде қой баққан шалға кез болады. Қарияға сәлем беріп, қолын алады. Шал баладан жөн сұрайды. Бала өзінің Бағдаттық екенін, патшасының әмірі бойынша алтын су іздеп жүрген жан екенін айтады. Қойшы шал ұзақ ойланып сөйлейді. Тегі ондай судың бары бар. Бірақ оған жетіп алып қайту оңай іс емес, дейді ол. Осы арадан 40 күншілік жол жүріп, үлкен дарияға кез боларсың. Одан кемеге мініп өтесің. Дарияның о шеті мен бұ шеті өте қашық. Кеме жылына 1 рет оралады. Кеме бергі жағада болса, тез өтесің. Арғы жағада болса, 1 жыл күтуге тура келеді. Және дейді қария. Содан әрі тағы жүре бересің. Алдыңнан тас қорған көрінер. Ол көрінгеннен кейінде 10 тәулік жол жүресің. Оның биіктігі 40 кез дейді айтушылар. Оны қыз патшасы билеп тұрады. Оның халқы да әйелден болса керек. Мені осы шаһардың ішінде алтын көл бар дегенді естігенім бар шырағым, дейді шал. Бала одан әрі ұзақ жүріп, қария айтқан дарияға келсе, керуен тиелген кеме жағадан жаңа ғана қозғалып барады екен. Жартастан кемеге секіреді бала. Сәті болғанда кеменің дәл ортасынан түседі. Бала теңізден өтіп, неше тәулік